Сайлаудың қыза түскені соншалық партиялар күн күрт бұзылғанына қарамай өңір-өңірді аралап жүр. Нұротан Қызылордада Ақжол өмірлерінде алғаш рет дауыс беретін елордалықтарға бағдарламасын таныстырды. Ал Қазақстан халық партиясы, ауыл және адал партиялары шаруалардың мәселесін тыңдап жүр. Ауылдан ауылға атты акциямен ауыл партиясы Жамбыл облысының тұрғындармен кездесіп елді мекендерден қалаға дөрі көшкендердің мәселесін көтерді. Ал мұндай үлкен проблеманы шешу үшін партия мүшелері жабылған ауылдарды қайта жандандырып, ауыз су тартып жол салу керектігін айтты. Әсіресе жастардың ауылға көшіп кету мәселесі үлкен бізге мынандай мұң тудырып жатыр да. Өйткені біздің барлық болашағымыз мына агромемлекет ретінде осы ауылда шоғырланған. Ақжолдықтар қалаға емес шетелге кеткендердің мәселесін айтып, оны ұлтты қасіретке теңет партия мүшелері бұл елде дұрыс жағдайдың жоқтығынан болып отыр деді. Ал бұл үрдісті доғару үшін партия жас отбасының тұрғын үй ипотекасын әр бала туған сайын 25% азайтып отыруды ұсынбақ. Ал Нұр Отан партиясының мүшелері Қызылорда облысына ат басын тіреді. Сайлауалды бағдарламасын ұсынған билік партиясы 20-дан астам елді мекеннің 7000-дай тұрғынын сапалы ауыз сумен қамтамасыз етіп, жаңадан 27 денсаулық сақтау нысанын салмақ. Елбасының бір сөзі бар, әрине біз дамимыз десек, онда жалпы шағын және орта бизнес жақсы даму керек. Жақсы дамыған осында бизнес, әрине көп жұмыс орындарын ашады, салық төленеді. Дәл осы облыстың тұрғындармен кездескен адал партиясының мүшелері үгіт-насихат жасаудан бөлек шаруалардың назында тыңдай жүріпті. Сөйтсе ауыл аймақтағылар үкіметтен берілетін жеңілдіктерге қол жеткізе алмай әлек екен. Қолдауға қол жеткізу шаруаларға оңай болмай тұр. Соның жаңа қисыны келмей жатыр. Заңда кеткен қателіктер бар. Ал Халық демократиялық партиясы кеше қызыл туларын жалаулатып, Нұрсұлтанның қақ ортасында жол қауіпсіздігі аясында акция өткізді. Бүгін Қызылорданың зейнеткерлермен кездескен партия мүшелері сайлауалды бағдарламаларында зейнет жасын 60-қа дейін азайту барын айтып, көпке үміт сыйлады. Тіпті зейнеткерлер үшін бірыңғай әлеуметтік карталар енгізуде ұсынбақ. Гүлнәс Сайлауқызы, Дидар Елеуов, информбюро, Нұрсұлтан.